Ел егемендігін алып, демократия кең өрістей бастаған қоғамда әлемдік қауымдастыққа ұмтылып, бәсекелестік өмір сүрудің басты шартына айналған бүгінгі өзгермелі дүние жағдайында адамның мәні мен әлеуметтік рөлі жаңа сипатқа ие болып отыр. Соған сай рухани құндылықтар әлемі де түбегейлі жаңарып, адамның ақыл ой қуаты мен интеллектуалдық әлеуетін қалыптастырудағы білімнің маңызы туралы қағидалар түбірімен өзгерді. 21-ші ғасырдың оқыту жүйесінде меңгерілетін білімнің түпкі нәтижесі ең тұғырлы мәселеге айналды. Сондықтан жалпы білім беретін мектеп қабырғасындағы әрбір оқушыны дара тұлға ретінде жетілдіруге, оның шығармашылық қабілеттерін дамытуға алғышарт жасау қажет деген қағида берік орнықты. Қазақстан Республикасындағы жалпы білім беретін орта мектептердің даму тұжырымдамасында білім берудің басты мақсаты оқушының білім алуына өзгермелі дүние жағдайында өздігінен әрекет ету, өзін тану, әлеуметтік дағдыларды меңгеру қызметтерін орындауына қажетті іскерлікті қалыптастыра отырып, дара тұлғаның қабілеттерін дамыту деп көрсетілді. Осыған орай Түркістан қаласында оқушылардың білімге құштарлығын және ұстаздардың біліктілігін арттыру мақсатында түрлі танымдық іс-шаралар, сайыстар, олимпиадалар ұйымдастырылып тұрады. Шаһардағы Ахмет Байтұрсынов атындағы нөмірі 1-ші мектеп-лицейдің оқушысы ағымдағы жылы мектепаралық президент сайысында жеңіске жетсе, пәндік олимпиадада да оқу ордасының ұл-қыздары жүлделі орындарды иеленді. Білім ордасы осыдан 2 жыл бұрын пайдалануға берілген. Жаңа мектептің ұстаздар қауымы оқу бағдарламасында заманауи талаптарға сәйкес жаңашыл озық тәсілдерді кеңінен қолданып келеді. Және бұл еңбегіміз жемісін беруде, дейді мектеп директоры. Қазір мектебімізде 1660 оқушы оқиды. Екі смена оқимыз. Мектеп 1920 жылы берілген. Одан кейін жа пневмонияға оқи алмай қалдық бір жылға дейін. Одан кейін барып мінекей қазір 2 жыл болды. Дұрыс деңгейде оқып жатырмыз ғой мінекей. Ал енді мектеп 9 орындыққа салынған. Енді мына мектептің Ахмет Байтұрсынов атындағы мектеп лицей статусын алдық. Одан кейінгі мынау қазір 208 мұғалім жұмыс жасайды. Оның 15-16-сы жәде бала күтіміндегі демалыста мұғалімдеріміз, қаға мұғалімдеріміз қазір жұмыста барлығы. Ал бірақ енді біздің мұғалімдердің сапасы өте жақсы. Мен одан мақтан аламын. Өйткені мына лицей болғаннан кейін мен мұғалімдердің жәдегі жақсы болғанын қалап, тек қана магистратурадан бітірген 40 мұғалім бар. Одан кейінгі жәндеге қызыл дипломға бітірген, мектепті жақсы бітірген, содан іріктеуден өткен мұғалімдерден біз қазір мұғалімдерді жинақтап отырмыз. Былтырғы оқу жылында өте жақсы жетістікке жеттік, соның арқасында 5 алтын белгі бір үздік шықты. Содан қазір бір оқушымыз Түркияда грантта оқып жатыр мінекей. Бұл енді үлкен біздің жетістігіміз деп білемін. Бізде бастауыш сыныпта 3 даярлық сыныбы бар. Әр сыныпта 20 оқушыдан, жалпы оқушы саны 60 оқушы бар. Бірінші сыныпта 5 сынып, биыл 5 сынып ашылды. Әр сыныпта 24 оқушыдан, жалпы оқушы саны 115 бала. Жалпы бастауыш бой алған кезде 1-4 сыныпта 562 оқушы бар. Былтыра қарағанда, былтыра 504 оқушы еді, биыл енді 562 оқушы тек 1-4 арасында. Ал даярлық топта 60 оқушы бар. Қазір оқушылар азанғы уақытта азанғысымен де оқиды, 1-3 сынып, 2 сынып пен 4 сынып түстен кейін обедкісімен де оқиды. Оқушылардың бәрі өз уақытысын сабаққа келіп атыр. Кітап мәселесіне келсек, оқушылар кітап түгел жабдықталған. Оқулықтар, иә, бар класқа оқулықтар жетерлік. Иә, жетпеген оқушыларды оқулықтарды алдыртып жатырмыз. Енді бастауыш сыныпқа келетін болсақ, жалпы 27 сынып бар. 27 мұғалім осы сыныптарда жұмыс жасайды. Барлық сынып жабдықталған, мұғалімдердің өз күшімен жабдықталған, ата-аналармен бірлесе отырып
Мугалимдер енді бұрыннан ке арғы мектептен келген мугалимдеріміз бар, жаңадан келген мугалимдеріміз бар, жаңадан келген мугалимдеріміз біліктілік санатын артыруға тестерге барып атыр, я өзі курстар біліктілігін артыруға жа курстан курс хабар келіп атыр. Биыл осы 7-ші қарашаға дейін каникул уақытында 5 мугалиміз сертификат алып келді, оқып, бір апта оқып. Енді басқа оқушылар, олимпиадалар, қаншама республикалық олимпиадалар болатыр, оған қатысып отыр оқушыларымыз. Кеше ғана Зерде республикалық олимпиадамыз өтті. Екі оқушымыз ғылыми жобаға қатысты сынып жетекшілермен. Бір сынып жетекшіміз 3-ші орын алды, 2-ші сынып жетекшіміз 3-ші класын алғыс хатқа иеленді. Және осы қалада болып жатқан қандай іс-шара болса да мұғалімдер қалыспай қатысып жатыр, жүлделі орындарын алып келіп жатыр. Зерде деген бағдарлама бойынша 10 оқушы қатысқан тұғын, пәндік жарыстарға қатысқан тұғын, одан 7 орын алып келді. Мінекей, бұл енді мұғалімдердің, әрқайсысы мұғалімдердің жетістігі деп есептеймін. Әйтпесе әр оқушы өзі шығармашылықпен айланса да, және оқушысын жоғары деңгейде көтеріп алып шығады. Мінекей, бізде ең қолданатынымыз білімді бала оқушы шығару, ол үшін білімді мұғалім керек, мысалы үшін, және тәрбиелі, өнерлі, спортқа бейім сондай оқушыларды шығаруды мақсат етіп отырмыз. Ал енді өнер фестивалінен өткен оқу жылында біз бірінші орын алған болатындығымыз. Мінекей, оның алдында басшылды алдық мінекей. Ал енді биылғы жылы және де жоғары мектептен көтереміз деп ойлаймыз алдағы уақытта. Ал спорттан жеңісіміз өте көп. Өйткені біздің спорт залымыз өте ыңғайлы, кең жандайған сондай. Кеше мынау аяқ добы деп айтамыз ғой жандайға, содан 3-ші орын алып шықты мінекей. Одан кейін де жетістіктері мол. Ақыл ерме, ақсыз ерме, біз оқушылардың қолдарын бос қоймаймыз. Сабақтан шыққаннан кейін қандай ерме бар, күрес бар, бокс деген бар мысалға, соған жаттықшылар өзі соны жаттықтырады. Ал енді оқушыларымызға оқулық қоры жеткілікті, міне қуаныш жағдай. Осыдан 1-2 жыл бұрын оқушылық жетіспейтін деген оқулық. Содан жаңағы ата-ана ренжісіп отын деген. Біздің баламызда оқулық жоқ, жетіспейді деген көп айтатын деген. Ал биылғы жылы 100% жетіседі оқулықтары. Асханамыз мінекей 450 балаға ыстық тамақ беріп жатырмыз Қазақстанда. АСП дейді ғой, АСП алатын үкіметтің қарамағынан көмек алады. Одан кейін біз жаңағы жетім, жатыла жетім деп айтамыз ғой, жаңа тұл жетім деп айтамыз мысалға, соларға мынау демеушілік артынан жаңағы тамақтандырамыз және киім береміз. Биыл көптеген оқушыларға жаңағы киім кешек жаңағы сондай беріп отырдық. Мінекей демеушілер тарттық мінекей. Қазіргі таңда мектепке киімсіз, басқасыз мектепке келе алмай жатқан оқушы жоқ. Ата-аналарымыз да ырза, кейбір ырзашылығын айтып кетеді мінекей. Иә, одан кейін мынау көп мектепте жоқ, бірақ осы Түркістан қаласы бойынша қазір 3-4 мектепте ғана мынау ерекше жаңағы қажет ететін, көмекті қажет ететін балдарға инклюзивті сынып ашылған бізде. Ода қазір бізде былтырғы жылы 11 бала еді, биыл 17 бала болды. Сонымен ата-аналар өздері арызданып келеді, балдар өте кең көлемде айланса да, оған логопед, мысалға жаңағы психологтар, сарапшылар жұмыс жасайды. 16 адам, 16 жаңағы жаттықтырушылар, жаңағы методист бар, басқасы бар, сонымен 16 әріптесіміз сол 17 оқушымен жұмыс жасайды. Мінекей, өте керемет. Барлық ресурстары бар қолдарында, жақсы жұмыс жасап келеді. Енді биылғы жылғы үлкен қуанышымыз Ахмет Байтұрсынов атамыздың 150 жылдығы болып тұр ғой мінекей. Оны бүкіл Қазақстан бойынша, осы қаламыз бойынша бәріміз тойладық мінекей. Ал енді осыған арнап біз Ахмет Байтұрсыновтың бюстін тұрғыздық. Әлі енді істейтін жері бар, бірақ бюстін жасап қойдық. Осы бюстке
Başka mekemelerden gelip, na öl söndürü mekemesi, ışkı sayasat bar, na ışkı ister baskarması bar. Odan gelip özümüzden adami aleyeti damıtı baskarmalarının mamandarı, kala akimderi gelip, osa Ahmet Baytırsızıpka gül şoktarın koyup, iş şaralarını ötkizip gitti. Mineki ülken keremet nesip oldu. Bu da balırga da. Odan keyin mina okuşlarımızın üzerinde şişirge iş şaralarını ötkizedi. Gül şoktarın koyadı. Yani her yani aptanın dişim bugünü terbiye sağıt ötüp. Ol Ahmet Baytırsızıp'tan şağırmaşlığımın ötüp. Biz Ahmet Baytırsızıp'tan kim ekendigin derip deyimiz gerek. O kısı öte olu kulama sonunda azamat boğan. Publist, yazışı, dramaturg, o da ki buna Latin Arap'ın kalbına kertiru, o da yenbekleri öte zor. Sonunda azamat boğan koy. Yani bunu bükül halk bile de, ya 44 yıl ömür sürse de, sonun içinde bәріне үлгерген, сондай азамат өкінішке орай репрессияға ұшырап атылып кетті ғой енді. Ұлттық мәдениет пен әдебиеттің, білім мен ғылымның туын көтерген, жұртшылықтың санасына демократиялық ойлар сіңіріп, алға жетелуге ұмтылған зиялы топтың рухани көсемі Ахмет Байтұрсынұлы. Қазақ әдебиеті мен әдебиеттану ғылымының тіл білімінің атасы, ұлы түрлендіруші, реформаторы атанған, ол өзінің алдындағы Шоқан, Ыбырай, Абайлардың ағартушылық демократтық бағыттарын жалғастыра отырып, өз заманындағы тұтас бір зиялы қауымның төлбасы болды. Ахмет Байтұрсынұлы 1872 жылы дүниеге келген, 5 қыркүйек күні. Ахмет Байтұрсынұлының Ажал, үлес, тағы да басқа өлеңдері бар. Ахмет Байтұрсынов ағартушы, педагог, аудармашы. Ол оның әкесінің інісі, оны 2-ші сынып оқушысы, 2-ші сыныпқа орыс мектебіне берген. Әкесі Байтұрсын Шошақұлы намысқой, сергек, еті тірі адам болады. Сол себепті де Байтұрсын мен оның ағайындары патша үкіметінің өкілі өз бастығын соққыға жығып түрмеге қамалады. Бұл оқиға 10 жасар бала Ахметтің санасына қатты әсер етеді. Мәселенің түп негізін толық ұқпағанмен, ол өмірдегі әділетсіздік пен зорлық-зомбылықты, әлеуметтік теңсіздікті көзімен көріп, көңіліне ой ұялатады. Табиғатынан зерек әрі талапты бала Ахмет 1882-1884 жылдары көзі ашық ауыл адамдарынан сауатын ашып, хат таниды да кейін жақын маңдағы ауыл мектебінде оқиды. 1886-1891 жылдары Торғай қаласындағы 2 сыныпты орысша-қазақша училищеде, 1891-1895 жылдары Орынбордағы мұғалімдер даярлайтын мектепте білім алады. Бұл жылдары ұлы ағартушы Ыбырай Алтынсариннің үлгісінде жұмыс істейтін, игі дәстүрлері мол жаңаша мектептер саны көбейген болатын. Міне, осы тәрізді оқу орындарында оқып, сапалы білім алып шыққан Ахмет Байтұрсынұлы 1895 жылдың 1-ші шілдесінен өзінің мұғалімдік, ұстаздық қызметін бастайды. Қазақ ғалымдарының ішінен шыққан тұңғыш әдебиет теоретигі Ахмет Байтұрсынұлының өмірлік жолын меңгеру оқу бағдарламасына енгізілген. Ахмет Байтұрсынұлы 7-ші сыныптың оқушылары әдебиет таңқыш кітабының авторы Ахмет Байтұрсыновтың өмір баянымен бірге шығармашылығын да білуі тиіс. Ақ киімді денелі ақсақалды соқыр мұқыл танымас тәржанды үсті басы сықырлап келіп қылды. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен асық бол, бес нәрсеге қашық бол, адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз. Зар-зар заман, зар-заман, зарлап өткен бір заман, сөздің басы бисмиллах, біз айталық сіздіңді. Мұсылманның тарихын төрт аяқты хайуан, бағасы кеткен жігіттің бетінен алар зайыбы, аладан басқасының бетінен алар айыбы. Кесапаттың кесірі келеме деп керт басқан, сол себептен қорқамын. Балалардың әдебиетке, көркем сөзге қызығушылығын арттыруда, ұстаздармен бірге кітапхана қызметкерлері де атсалысуда. Кітапханамыздың жалпы қоры 25765, соның ішінде көркем әдебиетіміз 5526. Кітапханамыздың оқулықтары қамтылған, оқушыларды барлық түрімен
Оқу ақыштар мектеп жобасы аясында көп деген іс-шараларымыз өтіп жатыр мектебімізде. Кешегі каникул кезінде балалар көркем әдебиеттермен өте жақсы оқыды, сұраныстары көп. Бастауыш сыныптарымызды ертегілермен қамтып жатырмыз. Енді бізге оқулықтарымыз кішкене жетіспеушілік танытып жатыр. Бізге әртүрлі баспалардан кітаптар келеді. Алматы, ПВ Арман, Сатыр көп деген баспалардан кітаптар келіп жатыр. Мұхтар Әуезовтің томдық шығармаларын оқып жатыр, Абайдың өлеңдерін оқып жатыр, Сайын Мұратбектің шығармаларын оқып жатыр, Ғабиде Мұстафиннің көп деген ақын жазушылардың кітаптарын жақсы оқып жатыр оқушыларымыз. Балалардың қызығушылығын арттыру үшін неше түрлі іс-шаралар ұйымдастырып жатырмыз. Семинарлар ұйымдастырып жатамыз. 20 минуттық жаңа оқу ақыштар мектеп жобасы аясында оқушыларымыз кітап оқып жатсады мына жерде. Көптеген іс-шараларымыз өтіп жатыр. Оқушылардың ынтасы жақсы, талаптары күшті. Мектеп лицейдің 10-шы сынып оқушысы Бақытхан Сапаров балалар жылына орай оқушылар сарайы ұйымдастырған Тұран жастары атты қалалық мектеп аралық президент жобасы аясында өзін жоғары дәрежеде көрсетіп, шаһардағы 32 мектептің президенті атанды. Бірегей өзімнің қолға алып отырған жобам, дәл қазір уақытта барлықтарыңызға белгілі, нашақорлық жастардың арасында өте өзекті тақырыптардың бірі болып тұр. Дәл қазіргі қоғамда, дәл қазіргі уақытта осы нашақорлықты тоқтатқым келеді. Нашақорлық, яғни темекі, дәл қазір өздеріңіз білетіндей кез келген дүкен, ойын-сауық орталықтарында да однораска деген дүниені сатып жатыр. Однораска, кальян деген сияқты заттарды. Ол адам өміріне өте зиян. Солардың барлығын өзіміз Түркістан қаласын тазалау керек деп ойлаймын өзім. Өйткені қазір екінің бірі кәрісі де, жасы да дәл сол затты қолданып жүр. Соның барлығын жою керек деп ойлаймын. Мен өз-өзіме сұрақ қоямын. Біз не үшін Алланың берген аманат денесін, бізге аманат етіп берілген нәрсесін неге біз өзіміз қиянат жасаймыз, аманатқа қиянат жасап отырмыз? Аманатқа қиянат жасап отырмыз. Өзіміздің денемізді құртып отырмыз. Біз неге өз өмірімізді никотинге арнауымыз керек, темекке арнауымыз керек, однораскіге, араққа, арақ шарапқа, кальянға арнауымыз керек? Бұл денемен біз өзімізге пайдалы нәрселерді асыруымыз керек. Нарықтағы бағасын жоғарылатқым келеді. Сол кезде кішкене болсын статистикасы никотиннің төмендейді деген ойдамын өзім. Менің ойымша енді темекіні бүкіл Қазақстан Республикасы бойынша жойып жіберу менің ойымша мүмкін емес нәрсе сияқты деп ойлаймын өзім. Менің басты мақсаттарым да осы мектеп оқушыларының білімге деген құштарлығы. Бұны тек біліммен ғана шектеп қоймай, түрлі-түрлі іс-шаралар, концерттік бағдарламалар ұйымдастыру, бұның барлығы мектеп оқушыларының білімге деген талпынысын, құштарлығын арттырады деген ойдамын. Білімге мысал үшін барлықтарыңызға белгілі Абай Құнанбаев атамыздың кез келген тақырыпқа арналған өзінің жазба шығармалары, өлеңдері бар. Мен өзім ойлаймын, Абайдың жасып кеткен бақытымен оқысақ, қазіргі жастар қор болмайды. Мен өзім көркем сөзге қызығам. Көркем сөз, Абайдың шығармалары, қара сөз оқимын, көркем сөз оқимын. Мені толғандыратын, ойландыратын дәл қазір сала осы Абай. Өзім Абайға қатты қызығам. Жігіттер, ойын арзан күлкі қымбат, екі түрлі нәрсе ғой сыр мен сымбат. Арзан, жалған, күлмейтін шүңгілерлік, ер табылса, жарайды қылса сұхбат. Кейбіреу тыңдар үйден шыққанынша, кейбіреу қояр көңілі ұққанынша, сөз мәнісін білерлік кейбіреу бар, абайлар әрбір сөзі өз қалынша. Шын көңілмен сүйсекен кімді сүйсе, бір сөзінде тұрсекен жанса күйсе, қырмызы қызыл жібек боз балалар оңғақ болдай былғайды бірдің дейсе. Керексіз боз балаға талаптылық, әртүрлі мінез, өнер, жақсығылық. Кейбір жігіт жүреді мақтан күйлеп, сыртқа пысық келеді сөзге сынық. Қазіргі таңда ең актуалды өзекті тақырыптардың бірі десек те болады. Дәл қазіргі уақытта жастардың көбісінің уақыты телефонмен өтіп жатыр, уақыттарын тиімді пайдаланбай жатыр, барлығының уақыты зая кетіп жатыр. Қазір өздеріңіз білетіндей үйірмелер бар. Мен өзім қатарластарыма, достарыма айтқым келетіні үйірмелерге жазылуын қалар едім. Уақыттарын бос өткізбесе дер едім. Спорт жағынан болсын, білім жағынан болсын, барлық жағынан Түркістан қаласының көркеюіне атсалысса өте керемет болар еді. Балалардың қабілетін ашу, болашақ мамандығын таңдауда бағыт-бағдар беретінде ұстаздары. Мамандығым физика факультетін бітіргенмін. Шымкент педагогика институтында физика факультетін бітірдім. Одан кейінгі жылдары
қазір осы ұстаз жолына келатқаныма 39 жыл болыпты. Осы отырадан тумасы болғам, одан кейін ол жерде 2 жыл жаңағы қызмет істегеннен кейін мен білім бөлімінде істеп кеттім. Мына аудандық білім бөлімі, қалалық білім бөлімі деген сияқты 19 жыл бөлімде істеппін. Адамдардың шыншыл, әділ, одан кейін кішіпейіл, ілтипаттық жаңағы пейілі кең, жаңағы өз ісіне берік, айтқанын орындайтын, жаңағы өтірік айтпайтын, айтқаннан шығатын, өз сөзіне өз жауап беретін адам нағыз адам деп есептеймін. Ұстаздарға мен әрдайым айтам. Ұстаздар, сіздер ұлы тұлғасыздар деп айтам. Ұлы тұлға. Өйткені біздің жаңағы қай ақынымыз болсын, ұстаздың бағасын беріп қойған. Өйткені Құран Кәрімде айтып қойған екен. Мен оқығаным. Қарбайдан мал қалған, пайғамбардан ілім қалған, ілімді жалғастыратын ұстаз, яғни ұстаз пайғамбарымыздың мұрагері деп қойған. Сол себептен айналайын ұстаздар, қай уақытта болса да қайратты болыңдар, жігерлі болыңдар, ынжар болмаңыздар, тек қана беріліп қызмет атқарыңыздар, қызметтеріңізге адал болыңыздар деп сөйтіп айтамын. Өйткені біздің ұстаздарымыз өте нәзік. Одан кейін ұстаздардың аузынан жаман сөз шықпайды. Жаңағы сен тек қана мәдениетті, жақсы бол, жақсы оқы, үлгілі бол, тәртіпті бол, бұзықтық істеме, осылай деп бәрін жолын айтып береді да мінекей. Ал енді оқушыларымыз әрине ұстаз жақсы болатын болса, оқушы да сондай болады. Бәрі ұстаздарға байланысты. Біз мықты болатын болсақ мектептің оқушылары ешқандай кете алмайды. Олар бізге қарап бой түзейді және біздей болғысы келеді. Мінекей. Ал енді кейбір оқушыларымызға көріп жоғары сыныптың оқушылары өзіңмен бірдей сөйлеседі. Қуанасың. Тура кәдімгі өзіңнің әкесімен бірдей сөйлескен жатып, кәдімгі сырласып, басқа қып, үлкен азамат болып қапты ғой деп жаңағы үлкен адам сөйлесесің де. Ол деген керемет нәрсе. Мінекей. Ал енді біздің оқушыларымыз қазір өзіміздің мынау заман талабына сәйкес, одан кейін мынау рухани жаңағы қаламыздың көркеюіне байланысты ой өзгерістер өзгерген. Біздің қаламыз мынандай, мына жерде мынандай жақсы нәрсе бар, келешекте мынандай болайын деп жатыр мінекей. Иә, сондай көп нәрсені, жақсы нәрсені айтып отырады да, көретін жақсы нәрсе де, сосын барып біздің оқушыларымыздың болашағы жаман болмайды ғой деп өзім ойлаймын. Талапшыл болады олардың қанша дегенмен несі ой өрістері кең болады. Кейбіреу өзің ойламаған нәрсені тауып айтады, кейде бір сұрақ қойған кезде жауап бере алмай қалады дегендеріміз болады. Сөйтесің де одан кейін одан оқушыдан сұрайсың. Жаңа бірдеңе деп айтқан едің, сол мағынасы мен түсінбедім, қайтып айтшы жаңағыны деп те, ол мағынасы не деген сияқты қып ше. Оның не сөгеттігі бар? Дұрыс па? Өзіміз біліп аламыз. Жаңағы сіз айтқандай оқушыға айта отырып одан үйреніп алатын кездеріміз болады. Сол себептен небір дарынды оқушылар бар. Кешегі мынау мақтада тағы бір мақтадатын мектептің бір үлкен мәртебесін көтерген нәрсе, кеше осы 33 мектептің ішінде өз өзі басқару саласы бойынша оқушылардың арасында фестиваль өтті. Сол фестивалі үлкен жаңағы Сапар Бақытхан деген жігітіміз сол 34 оқушы жәдеге мектеп оқушыларының президентінің ішінен іріктеліп шығып төртеуі қалды. Мінекей соның ішінен жәдеге мынау университетте бір ғалым жігіттердің біреуі бар, Бейсенов Телман деген азамат бар. Сол жігіт өзі мен тәрбиелеймін, осы жәдеге шығармашылық жұмыстарын көріп оған үйретіп бассағып сөйтіп одан кейін мына бүкіл мектеп болып дауыс берудің арқасында төртеудің ішінде бірінші орынды жеңіп алды. Мінекей оны жаңағы өзіміздің басшыларымыз, мына қала әкімдігінен құттықтаулар болды. Мінекей кеше өзімізде мектепшілік құттықтадық, мінекей марапаттадық. Мінекей мақтанатын енді бірінші орын алып отыр ғой, қай мақтанбайсың. Енді керемет жігіт мінекей, сонымен қуанып отырмыз. Мінекей мен айтатын жақсыдан үйрен, жаманнан жирен дейді ғой. Мен өткенде мынау ұлылар болсын, қыздар болсын, класқа кірген кезде айтамын, айналайын, қандай жақсы нәрсе көретін болсаң соны зерттеші деймін де. Мысалға сен алдыңа келіп келген апай деймін де, соның қандай жақсы қасиеті бар?
Қазіргі таңда білім саласында жүргізіліп жатқан реформаның басты мақсаты ой өрісінің жаңашыл, жан-жақты қалыптасқан жеке тұлға тәрбиелеу. Бұл мақсатқа жетудің жолдарын шешу бүгінгі күннің ең басты талабы. Ел тағдыры оның келешекке кемелді болуы мектептің қандай негізде құрылуына байланысты. Ұлы данышпан Әл-Фарабидің адамға ең бірінші білім емес, тәрбие берілуі керек. Онсыз берілген білім адамзаттың қаса жасуы. Ол келешекте оның барлық өміріне апат әкеледі деген сөзі көрегендік. Осы қағиданы басшылыққа ала отырып, біз бүгінгі заман талабына сай тәрбие білім жүйесімен жұмыс істеп келеміз, дейді нөмірі бірінші мектеп-лицейдің ұжымы.